Әпке? Ау. Анда-санда телефоныңызды демалдырып тұрмадыңыз ба? Не болыпты? Енді не болғанда 24 сағат жұмыс істеуге Жапонның техникасы шыдамайды ғой. Былай суытып дегендей. Әтпесе қолыңыз күйдіріп аласыз. Инстаграм деген бар ғой, ә? Қалың орман сияқты. Ішіне кірсең, шыға алмай жүргенің адасып. Оо, әпке айтпаңыз. Ол орманда талай адам адасып жүр ғой. Кірген із көп, шыққан із жоқ. Сіз де сол жерден іздеп жүрмейік? Білгішісіне бермеш. Болдың ба? Иә, міне. Бітті. Әпке, рахметті толық айтпасаңыз да, бастапқы ра әрпін айтсаңыз да жетер еді ғой. Рахмет, рахмет. Тағы да келесіз дегенім ғой телефоныңыз жөндеуге. Баланы әлі оятпадың ба? Жата берсін. Демалыс қой. Тамағын ішпейме дегенім ғой. Не ол? Селфи ғой. Ұлту қызықсың. Ел ойлайды ғой сен, мұнар қашанда болса жұмыртқа жеп отырады екен деп. Тамақтың сүретіні болады, сүрмейтіні болады. Басталды. Не болды соншама? Болмайтын бір суретке дау шығарып. Біз тұрмаған ау, атақты адамдардың өздері де. Ішкен жеген салып жатыр ғой? Дұрыс емес соларды. Не ол, мақтаныш па? Атақты, танымал адамдар. Кешке дейін қарасаң көріп жүрміз ғой. Біреудің дайында сарқанында, той томалақта кешке дейін. Не үлгі ма сон? Оу, оу! Жүрет, ет емес пе? Болды, болды. Не шай ішек, не телефон қарайық. Не мұның? Я, болды, болды. Кеше телефоным бұзылып қалып еді. Инстаграмға кіре алмай жүрдім. Жаңалық деген тау болып үйіліп қапты. Мұқаш бажам дұрыс айтады. Бұрынғының әйелдер бір қолмен бесік тербетсе, екінші қолмен әлемді тербетеді деп. Қазіргінің әйелдері екі қолмен де телефон тербетеді дейді. Мұқаш бажам біреуден естіп алғанда өзі шығарды дейсің ба? Не дейді инсталемің? Мұқаш бажаңды қоятыр. Қызықтың бәрі осы жерде. Мынаны қараш. Ерке Есмахан Дубайда демалып жүр екен. Анау, Мадина Садуақасының қанша көйлегі бар екен өзі де білмейтін шығар. Енді оны мен қайдан білейін енді. Ой, қойшы сенімен инстаграм қарау қызық емес. Мына телефонда жүйкеме тиіп бітті. Ұлту қызықсың енді телефон деген ақырын саусақтың ішімен түртесің ғой. Кеп ұрғылайсыңдар ұрғылайсың әрине құриды ғой. Жо, екі парақшаны ашсаң болды қатып қалады. Айттым саған. Ала текенің көзін құртайықшы деп. Текен неғыпты телефоныңа? Сол енемнен келген малдың басы деп. Ана жол су берейін деп кіріп қалсам, жүгіріп келіп сүзіп осы телефонды сындырып кетті. Теке телефонды қайдан біледі ол? Қора жаққа телефонын мүлде апарма, керек болса. Осы ауылдағы ең сорлы телефон менде ғана шығар. Мә, Мұқаш, телефоным айыда келіндікіндей болса ғой. Керемет камерасы деген, анам түсірген кезде бетіңді әппақ жасартып көрсетеді. Естіп отырсың ба, Мұқаш? Естіп отырмын, естіп отырмын. Қысқасы маған телефон алу керек. Ана ел жұрттан ұят болды. Ал тойға барған кезде
жұрттың әйелдері телефонмен селфи түсіріп атады, жарқ-жұрқ еткізіп. Мен жүрем, телефонымды көрсетуге ұялып. Уақыт болып қалды деймін ғой мен. Жұмысыма барайын. Ертең айтады, Мұқаштың әйелінің ұстап жүрген телефон түрін қарашы деп. Сол сөздің шеті саған тимей ме? Ұлдана? Ау. Бұл енді шенім өсті, былдырғыдан 30%-ға көбірек алатын шығармын. Не дейсің? Қазір мынаны лайктап тастайыншы. Жарайды, сосын айтармын. Не өсті дейсің? Сияқы 30%-ға өскен шығар. Бүгін сияқ алатын күнім ғой. Соны қайда жұмсаймыз, не істейміз деп бір ақылдасайын десем, телефоннан шықпай қойдың ғой тегі. Жаным сол 30%-ға өсті дейсің бе? Иә, бір адамды бір бұрылып тыңдайын демейсің ғой. Дубай көйлек деп. Әншілер саған сол лайк басқаның үшін сияқы беретіндей. Әй, былтыр сияқы берген кезде бір байып қалды едік қой, ә? Бұл тағы 30%-ға өсе бір шала байып қалатын болдық қой, ә? Енді біздің жұмыс сол енді. Жыл сайын шенің өсет, сияқың да өсет. Білесің бе, полицияның әйелі болу әркімге бұйыра бермейтін бақыт. Ой, жаным, білем ғой, білем. Білсең сол. Бірақ енді оны не істейміз? Қайда жұмсаймыз? Ай, мүмкін шетелге барып демаламыз ба? Дубай болмаса да Түркияға барып келуге болады. Жоғы. Бір демалысқа бола. Бүкіл сияқының басына суғыя саламыз ба? Болмайды олай. Дұрыс айтасың. Шетелге барсақ ешкім білмей алады. Әй, одан да жақсылап тұрып той жасайық. Той? Иә. Ненің құрметіне? Әй, ақшаң болса себеп табылады да. Сенің шенің өсті, мен деген балабақшаға жұмысқа тұрдым. Оның бәрі былтыр болды ғой. Жақсылықтың ертегесі жоқ дейді. Жоқ. Тойлау емес, қыдыру емес, басқа бір маңыздырақ нәрсек жұмсауымыз керек. О, бұлай жасаймыз. Банкке салып тастаймыз. Депозит ашып. Рахат өзімен өзі жатып көбейе береді. Дұрыс айтасың. Сөзіңнің жаны бар екен. Әй, той жасайтын болсақ, сол жерден ала саламыз. Ой, сенде. Айналдырып әкеліп, тойға тірей бергеніңіз. Алло. Орындықтары сондай мамық. Көліктің іші жап-жарық. Мұқаш, ақшамды қайташ. Таксимен кете берейінші, а? Жүкем жұқартпай, жүре берейінші, Мұқаш. Жүреміз қазір. Жүреміз. Адам жүйде болайын да. Биялға ма? Биялы. Ассаламу алейкум, а? Да, ассаламу. Биялға ма? Иә, отыр. Отыр, отыр. Ассалам алейкум, аға. Ассалам, миялға ма? Жо, миялы емес, аға. Телефон аласыз ба? Ой, сендер қызықсыңдар, ей. Ол самса емес қой, көшеде сата беретін көрінген жерде. Әр нәрсенің құжаты болу керек оң. Жо, аға, самса құжат дегенде жетіскенін сатып тұрған жоқпын, аға, шынды айтсын. Жаңаған әмиянын дұрлатып алдым. Маған ерте тез арада қалаға жетіп, ұшақ көлі көруім керекпін. Қайтайын десем, қалтамда көк түйін жоқ. Көмектесіп жіберіңізші, аға. Қызықсыңдар, осында бір хикаяны қайдан ойлап тауып аласыңдар сендер? Хикая дегенде аға маған қатты көмек керек болып тұр расымен. Жо, бұл не телефон сонда? Неше тұрады бұл? Айфон ғой аға, соңғы үлгісі. Айфон 10. Не бәрі 35 ақ мың теңгеге сатамын аға. Қысқасы маған телефон алу керек. Ана ел жұрттан ұят болды. Ал тойға барған кезде жұрттың әйелдері телефонмен селфи түсіріп атады, жарқ-жұрқ еткізіп. Мен жүрем, телефонымды көрсетуге ұялып. Істеп тұрған телефон ба? Әрине істеп тұр, қарасаң, су жаңа. Өзім әлі қолданып үлгерген жоқпын.
Жаңа телефон ба мына? iPhone 10 ба сонда? iPhone 10 қорабынан шықпаған iPhone 10. 25 мың онда. Аға, ренжімеңіз. Дүкендегі бағасын әлде қайда арзан қып сатып тұрмын ғой. Мен кез келген адамға 35 мыңға сата аламын. Ренжімеңіз. Тоқтатсаң сен, қане бір әкеш көрейін. Шудай жаңа дейсің ғой. Аламыз, амаймыз деп сен айтпадық қой соған. Қаш. Ақшанды қайташы, Абдукарым кетейін деп тұр. Жүре берейінші. Ай, Гүлғайша, не болды саған? Көріп алайықшы мен тексер. Ма, көріп тұрсыз, бәрі асығып тұр. Мен де асығып тұрмын, уақыт жоқ. Асығаны. Не болды саған? Кіші, тұра тұрсаң, барамыз ғой қазір. Тезетіңіз аға. Ай, 30 болды. Ренжімеңіз аға, 30-қа бере алмаймын. Ренжігенде не ғой? Кім? Абдукарым. Бағанағы аккумулятордың ақшасы бар ма сенде? Аккумулятор аламыз дейсіз ба? Аккумулятордың ақшасы бар ма деймін? Мұқаш, бес ақшанды кетем. Ой, жүреміз қазір, не болды, Гүлғайша, не болды? Ой, асықтырып сенде. Жүрші, Абдукарым. Шыдай алмай шаршаймын кейде мұндайда. Әй, әй, Гүлғайша, қосылсыншы. Кечей, ән айтатын жағдайда болып жатқан жоқ. Ойбай, не болып қалды? Сүттерің тағы ашып кетті ме бүгін? Жоқ, судың дәмі шығып жатыр деді ме? Жолыңа қарашы, қирап жатпайық қазір. Көп сөйлеп кеттің ғой. Сапралым, мынау қайдан жүр? Ой, ұлдана, тыныштық па? Қайдан жүрсің? Не болды? Түсті ме? Ой, түскенде жаңа қарағанда сол бағанмен тұрған? Сен не жайлы айтып тұрсың? Сен ше? Сияқын түсті ме деп сұрап тұрмын. Мен доллар жайында сұрап тұрма десем, осы сенді қызықсың ғой, басы аяғы жоқ, бір әңгімені бастап кетесің. Сонымен түстіме жоқ па? Өзің қалай ойлайсың? Әкел карточканы. Әкел, әкел. Көзінен көріп тұрмын ғой, әкел. Отыз пайыз қосылып па? 33%. Мал табарым менің, нан табарым менің, алтыным сол. Манта бар кім дей салмадың ба? Банкоматқа бардың ба? Жоқ, өзің барсын деп күтіп отырмын. Ана банкоматың мені жатырқап жүрер. Ойлап отырсам, осы карточканы алғалы банкоматқа өзің барып жүр екенсің ғой. Құшам осы, жарайды. Кешке жақын ас қабақ қосылған манты дайындап қоям. Жарай ма? Кеттім мен. Құдайға шүкір, ақша түскен күні ас қабақтан жасалған мантыға тоямыз. Бұрынғы күн жақсы еді. Карточка жоқ. Ақша алған күні бір ақшаны мында тығасың, бір ақшаны бас кейімге тығасың.
Эй, ол күндер қайтып келмейді ғой. Түс болмай қайдан келе жатырсың? Тамақ дайын емес әлі? Не, міндет түрде түскі тамаққа келу керек па? Өзімнің сұлу келіншегімнің ажарын көрейін деп келдім. Жел білдеп сөйлегеніне қарағанда не, бірдеңе болды ма? Әлде алтын тауып алдың ба? Осы сен бір көріп келдің бар. Немене бағана айфон дедің ба? Не деп едіңіз? Мә, мұқаш! Мынау маған ба? Енді бүгінгі. Мынау 8 бе, 9 ба? 10 бұл. 11-ін беріңдер деп едім, 11 әлі келмепті. Оның ала тұрайын онда дедім. Бір алтыншы, жетіншісін ала салмадың ба, не? Алға сон бірақ алып өрік қой. Жөңін, обай Мұқаштың келіншегі әлі алты ұстап жүр деп айтсын. Керек жоқ. Ақшаны қайдан таптың? Ақша енді ол ер азаматтың тірлігі ғой, табам ғой, ол менің жұмысым ғой. Қалай, ұнай ма? Ұнағанда қандай керемет сыйлық болды. Қазір. Мұқаштың қалай қосылады? Немен? Қытайша сөйлейді ме? Қараш, қосшы. Не өш қалып жатыр ма? Не деп? Өш қалып жатыр? Е? Оны шынымен дүкеннен алдың ба? Айтып тұрмын ба, дүкеннің қасында жаңа бір жігіт сатып тұр. Қане, келші, мен көрем. Мынау бұл емес па, Мұқаш, а? Жоғой, бұл сұр деген жоқ, қайда. Жаңа асықпай тексертіп алайын деп едім, ана гүл қайшада. Болшы, болшы деп Мұқаш деп асықтырып алды. Арман? Ассалаумағалейкум, жезде. Уәлейкум салам. Қолың қоспаса, мына телефонды көріп берші, мен түсінбей жатырмын. Қайсы. Жезде, мені телефон жөндейді деп ойлап қалдыңыздар ау, деймін, ә? Менікі жай әшейін ғой. Жо, сонда да шұқылақ көрші, өшіріп, қосып. Мен тек миым жетпеді. Ой, Мұқаш. Оу! Жай жүрсің ба? Мұна телефонымды Арманға көрсетіп алайын деп. Не бүгін бәрің телефондарын қиырап, телефон жөндейтін күн ба? Өз алыстан демалуға келген баланы кезек-кезек мазалап. Айда, ана сүт салқындаса, айран үйта салайықшы. Жезде, оны айфонды нешеге сатып алдыңыз? 30 мың қалды ма? Бірақ әпкен айтпай ақ қойынды. Жарайды, бірақ сізге екі жаңалығым бар. Біреу жақсы, біреу жаман. Жақсысынан бастайын деп осы да? Енді 400 мың тұратын телефонға 30 мың бергеніңіз жақсы. Бірақ, мұна ойыншық айфон. Ойыншық? Е? Қойшы, ондай да бола ма? Е, болып, жезде. Қазір Қытай деген неше түрлі нәрсені шығарып жатыр. Мұна Қытайдың ойыншық айфоны? Ой, енді ойыншықты 30 мың теңгеге сатпайтын жа? Ой, жезде, бар дейм, сатат. Ойыншық. Қазыңдап тұрған жасың ма? Мантының иісі. Ұлдана! Ай, Ұлдана! Ау! Сенің мантыңның иісі. Анау көшеден бұрылып, келесі көшеде бағдаршамда тоқтап тұр. Ұлдаштың мантысы болғасын, қойсын бі. Жұлсай қосқансың ау дейм, ә? Ай-ай-а. Ас қабық, жұлсай жас тоқтының еті. Шыны керек қой, ұлдыш, манты жасауда саған ешкім жетпейді. Бісміллә.
Дәмді ма? Өте дәмді. Не бұл? Бағана банкоматқа барған ғой. Е? Карточканы жұтып қойды ма? Осы саған қашан қайтам? Бірінші карточканы ал, содан кейін барып ақшаны сана деп. Жоқ, карточканы жұтқан жоқ. Енді? Бағана. Инстаграмға кірген ғой. Сонда бір ұтыс ойнатылымы жүріп жатыр екен. Жылтың-жылтың етеді. Жоқ, енді мен оны ойнайын деген жоқпын. Өзі жылтыңдап шыға берді. Жобасы түсінікті болып келе жатыр. Ары қарай не болды? Енді жылтыңдап қоймағасын. Кірдім. Кірсем, Дубайға екі жолдама ұтып ал деген ұтыс екен. Иә. Содан сұрақтар қойып жатыр екен. Қарасым, мен білетін сұрақтар екен. Сол, жаңағы Мәдина Садуақасованың бірінші клипі қай әніне түсірілді дейді. Жылдызды түнде шаттанамын дедім. Екінші сұрағы, Азия дауысында жеңімпаз атанған қазақстандық әнші кім дейді? Бауыржан Исаев деп бастым. Енді жұлдыздардың шежіресін жаттап жүрген ол сұрақты сен білмегенде кім біледі? Ол маған керек емес. Ары қарай не болды? Соны айтшы маған. Содан сіз билет тұтып алдыңыз деген хабарлама келді. Бірақ енді анау билеттің кодын алу үшін жіберген анкетаны толтырып, карточканың нөмерін жазып, жарамдылық мерзімін толық жазу керек екен. Соны бәрін жазып жібердім. Сосын олар, енді күтіңіз, өзіміз хабарласамыз деді. Күттім, күттім, хабарласпады. Сосын өзім қоңырау шалдым. Қоңырау шалсам, телефондарын алмайды. Инстаграмдағы парақшасын өшіріп тастапты. Мен саған айттым. Сенің түбіңе осы инстаграм жетеді. Жетті ма? Сайлау, енді не істейміз? Мен қайдан білейін, не істейтімізді? Істерін істеп алып, не істейміз деген несі? Өз ана, карточкада бірдеңе қалып ба? Тексердің бе? Сияқына карточкада жатқан ақшаны толығымен бәрін сыпырып алыпты. Той! Ені істейміз? Ені істедім. Осындай бір деңеге ұрнасында жүресің. 30 мың теңге далаға кетті. Не телефон жоқ, не ақша жоқ. Отыр енді бұлай. Ой, олтып, өзіңді енді. Ойбай, телефоным бүйтіп қалды, ойбай, телефоным бүйтіп қалды дейсінде тұрасың. Қайдан білейін мен? Тұптың шүредік. Оның үстіне таксистерден қарызға ақша алған бағана. Сұрайды ертең, апарып бермесем, ұят болады. 30 мың теңге бересіңші маған? Алшы мынауыңды. Босқа ақшаны құртып. Әке, өткендегіңіз анау, істемейтін теледидар әкелдіңіз. Бүгініңіз мынау, істемейтін телефон әкелдіңіз. Айтып едім ғой, келеш жолы техникалар кезе мен ертіп барыңыз деп. Не болды? Мә. Құстамет бейді балам. Әлі орын толтырамыз.
Келесі жол сен ертіп барам. Болды, болды, жігіттер тұнжырамаңдар. Кел, қымыз іш. Ай, сайлау. Енді күлетін жағдай емес. Бір адамды аяқ сақ жүріп едім, қалай алдам қағамды өзім түсінбей қалдым. Сені кеште емес қой, Бажеке. 30,000 теңге. Менікін айтсайш. Бір жыл күткен сыйақымды бір күнде қолыма ұстай алмадым ғой. Ой, бұл әйел дегенің қайда апарып ұрындыратынын білмейтін болдық. Аңдып отыру керек болды бұларды. Мен өзімді айтамын. Үнемі қолдан зат алмаңдар деймін ғой мен. Қолдан зат алмаңдар ешкімнен. Не алсаң да дүкенге құжатымен ал. Енді көрдің ғой, көретінің бәрін әйелімен телефоннан көретін болдық қой. Ой, таңертеңнен кешке дейін Инстаграмнан шықпайды. Айттым мен сен, осы түбіңе жетеді, түбіңе жетеді деп. Айтқаным келді. Жігіттер, ренжімеңдер. Кінә мына өздеріңде де бар. Жаңа телефон алу, Инстаграмға үңілу деген мына біздікінде де болған. Болған? Инстаграмның шырақшысы болған ол. А? Түнде үште оянсаң үңіліп жатады, таңғы жетіп тұрсаң үңіліп жатады. Сосын жүреді ұйқы қанбай, не ұйқы қанбаған, не үйдің шаруасы бітпеген, жүреді солай. Жаман екен негізі. Күні түні отырғаннан кейін көзі минус 4 болғаннан кейін тоқтаттым, болмайды дедім. Қойды қазір. Қалай бір емші тәуіп біреулерге апардың ба сонда? Өз әйеліме өзім емшімін ғой бажа. Ана Инстаграм, Фейсбук дегендер бәрін тазарттым. Желді не бар соның бәрін тазарттым да, бәрін жаптырып тастадым. Қазір рахат, ұйқы ұстағаны. Үйдің шаруасы бітіп жатыр. Сонда мүлдем кірмей ме қазір? Кіреді, анау жаңағы агент деген бәле бар ғой. Соған жазып қойған. Оның ішінде адам аз ғой. Кіреді, шығып кетеді. Рахат. Е, мынауың керемет ақыл екен. Мен де үйге барғасын әйеліме агент ашып бермесем. Thank you.